Классикалық кроссовер жанрының шеберлері Мэтца тобы жеке концертін өткізді. Кеш қалай өтті? Серлер тыңдармандарына қандай тосын сый дайындады? Әріптесін дайындаған сюжетке назар аударайық. Мэтца тобының жігіттерінің дауыстарына ғашық болмау мүмкін емес. Олардың дауыстары тыңдармандарды бірінші нотадан баурап алады. Мэтцаның алғашқы есеп беру концертіне куә болу күні де бұйырды. Дәл қазір бәрін толығырақ айтып беремін. Олардың өнерінің есімдері әлемге әйгілі Эльдиво тобының өзі мойындаған. Мэтца тобы 2012 жылы отандық музыкалық жобалардың біріне қатысып, жүлдені қанжығасына байламаса да, халықтың жүрегінен ойып орын алды. Осы сәттен бастап квартеттің тасы өрге домалап, жігіттер шығармашылықтың биік шыңынан көріне білді. Топтың 5 жылда жинаған тәжірибесінің нәтижесін көрсетуді жөн деп тапқан. Аз қалды, 20-25 минут уақыт қалды. Сондықтан кішкене қобалжу енді басталып келатыр. Бірақ енді халықтың алдына шыққаннан кейін қояды деген ойдамыз. Енді бірінші концерт болғандықтан сондықтан деп ойлаймын мен қобалжу болып тұрғаны. Бірақ енді ол қобалжуды да жеңеміз деп ойлаймыз. Әлемдік хит әндердің кавер нұсқасын нақышына келтіріп орындайтын серлер шығармашылық кешінде де зор дауыстармен тыңдармандардың құлақ құрышын қандырды. Отандық классикалық кроссовер бағытының майталмандары Батырхан Шүкенов сынды қазақтың белгілі әншілерін сағынышпен еске алып, әндерін шырқап берді. Мэтца тобының өнердегі ұстаздары кештің құрметті қонағы болды. Мемлекетіміздің еңбек сіңірген қайраткері Толқын Забирова шәкірттерінің қуанышына ортақтасып, олармен бірге ән шырқап, жігіттерге ақ тілектерін жаудырды. Кәсіби деңгейге жеткен осы нағыз таза жанды дауыспен айтып жүрген топтың бірі, әрқашанда осы жанды дауыспен айтуға тырысатын жігіттер. Сол үшін әрине мен өте қуанамын. Ол күнделікті дауысқа деген жаттығу, күнделікті мына өнерлеріне деген құрмет, адалдық, тазалық. Сондықтан да мына бірінші концерт ең біріншіден өте сәтті болсын, абыроймен өтсін. Халық әртісі Роза Қуанышқызы да бұл концерттен қалыс қалмады. Мэтца тобының өнерін жоғары бағалаған қазақ эстрадасының жұлдызы өнерпаздардың бұдан да үлкен сахнаны бағындыратынына кәміл сенімді. Мэтца тобындағы әншілер кәсіби мамандар, білімдері жоғары. Біздің қазіргі кездерде мақтанатын тобымыз. Және де бұлардың репертуары, бағдарламасы өте жоғары музыкалық талғаммен жасалған. Мен шын жүректен осы топқа ұзақ ғұмыр тілеймін. Әрқашанда бізді осында шығармашылығыменен қуантып жүрсін. Жамбыл атындағы мемлекеттік филармонияның залы тыңдармандарға лық толды. Өнерсүйер қауым квартеттің авторлық әндерінде тыңдап, марқайып қалды. Мэтца тобының осындай халық сүйіспеншілігіне бөленуінің өзіндік сыры бар ма? Билеттердің барлығы сатылып кеткеніне қарағанда, бізді тыңдайтын адамдар бар екеніне сенімді болдық, қуанышты болдық. Біз енді халықтың жүрегіне тек қана жанды дауыста өлең айтып жеттік деп ойлаймын. Ондай халық тыңдайтындай барлығы айтып жүретіндей өлең шығардық деп мақтана алмаймыз, бірақ өлең шығардық, оны белгілі бір адамдар айтып жүрсе де, ол өлеңдер бар. Бірақ халық бізді енді жасырын емес кавер айтатын группа ретінде жақсы санайды, бірақ оның өзін біз жанды дауыста айтып халыққа жеткізе білдік деп ойлаймын. Солмен таңғалдырдық деп ойлаймын. Жігіттер үшін концерттік залдың үлкені кішісі болмайды. Ең бастысы шырқаған әндері халықтың жүрегіне жол тапса болғаны. Олар болашақта республика сарайында да ән кешін өткізетіндеріне сенімді. Ал осы кеште Мейірхан, Асан, Жаслан мен Жәнібектің тағы бір арманы орындалды. Кеш барысында жоспарланғандай квартеттің алғашқы альбом «Уан» атты ән жинағы сатылымға түсті. Жадыра Жалдыбаева, Тимур Бошаев, Хедлайнер.